Армысыздар, құрметті достар. Бүгінгі видео сабағымызда қиындық деңгейі жоғары болатын бір есеппен ғана жұмыс істейміз. Мұқият тыңдаңыздар, өйткені күрделі есепке жатады. Есептің шартын оқып шығайық. Былай дейді: көлемдері 2 сантиметр кубтен 3 затты араластырғанда 16 грамм қоспа пайда болады. Екінші заттың 4 граммы алатын көлемі, үшінші заттың 4 граммы алатын көлемнен 2 сантиметр кубке артық. Егер қоспадағы екінші заттың массасы бірінші заттың массасынан 2 есе артық болса, онда үшінші заттың тығыздығын табыңыз. Не істейміз? Кесте сызып аламыз. Қазір кестемен танысамыз. Сөйтіп кестенің ұяшықтарын біртіндеп толтырамыз. Кестеміз 4 бағаннан және 5 қатардан тұрады. Қоспа бірінші баған, бірінші зат, екінші зат, үшінші зат деп аламыз да, сөйтіп келесі бағанға олардың массасы жөнінде мәліметті толтырамыз. Жалпы қоспаның массасы 16 грамм. Есептің шартына сай. Көлемі, жалпы көлемі 2 сантиметр кубтен 3 затты болғандықтан, жалпы көлемі 6 сантиметр куб болады. Міне тұр. Ал әрбірінің көлемі жеке-жеке 2 сантиметр кубтен. Тығыздығы жөнінде әңгімелестен бұрын мына формулаларды есімізге түсіріп алайық. Міне. Тығыздық дегеніміз массаның көлемге қатынасы. Бұл теңдеуді, осы формуланы білсек, ары қарап бұл формуланы түрлендіре отырып, массаны және көлемді қалай анықтау керек деген сұрақтарға жауап бере аламыз. Бұл формуланы есте сақтаудың жолы. Көлемнің өлшем бірлігі біз білеміз, халықаралық жүйеде килограмм бөлу метр куб. Біздің жағдайымызда енді грамм бөлу сантиметр куб болып тұр. Өйткені масса грамммен, көлем сантиметр кубпен беріліп тұр өлшем бірлігі. Сонда тығыздық грамм бөлу сантиметр куб болады. Бұл жерде массаны тапсақ, ро көбейту v болады. V мен роның орнын ауыстыратын болсақ, v тең m бөлінген ро болады. Міне осы үш формуланы біле отырып, мына жерде кестенің бос ұяшықтарын толтырамыз. Екінші ұяшық толтырып алдық. Екінші бағанды. Төртінші баған ғой енді. Төртінші баған. Не істейміз? Тығыздық табу үшін массаны бөлеміз көлемге, 16-ны бөлеміз 6-ға. 2-ге қысқаратта 8 бөлу 3 болады. Бұны енді бос тұрмасын деп жазып қойдық, бірақ бұл мәліметті жұмыстың барысында пайдаланылмаймыз. Бірінші заттың, қоспаның тығыздығы ғой. Бірінші заттың тығыздығын табу үшін m1-ді бөлеміз 2-ге. Екінші заттың табу үшін 2 m1-ді бөлеміз 2-ге. 2 m1 деген қайықтан шығып тұр. Ол жөнінде қазір әңгіметеміз. Міне бұлай дейді. Егер қоспадағы екінші заттың массасы бірінші заттың массасынан 2 есе артық болса, дейді. Екіншінің массасы біріншінің массасынан 2 есе артық болып тұр. Яғни мұнымыз m1 болса, бұл 2 m1 болды. Ары қарай. Сонда енді m1 бөлу 2 деген бірінші заттың тығыздығын 2 m1 бөлу 2, егілер қысқарып m1 деген екінші заттың. Ал біздің ізделінді тығыздығымыз үшінші заттың тығыздығы болғандықтан бұны x деп белгілейміз. Сонда 2x-ті 2-ге бөлеміз. Сонда мұнымыз бірінші заттың массасы 2x дегенді білдіріп тұр ғой. Көбейтіндісі ғой, бұл екеуінің көбейтіндісі да. Енді ары қарай осы кестені пайдалана отырып, ары қарай жұмысымызды бастай берейік. Әрбір заттың көлемі 2 сантиметр куб, қоспаның жалпы көлемі 6 сантиметр куб. Міне. Үшінші бағамызды толтырып қойдық. Бірінші заттың массасын m1 деп белгілесек, екінші заттың массасы шартқа сай 2m болады. Міне бұны да толтырып қойдық. Енді мынадай шарт бар. Үшінші. Екінші заттың 4 грамма алатын көлемі,
Үшінші заттың төрт көлемі алатын көлемнен 0,5 сантиметр кубке артық дейді. Яғни В2, так, мына жерді қате жазыппыз, кешіріңіздер, құрметті оқушылар, жөндеп қоямыз қазір. Екінші заттың 4 грамма алатын көлемі, үшінші заттың 4 грамма алатын көлемінен 0,5 сантиметр кубке артық. Оны түзетіп жөндеп қойдық. Енді екінші заттың көлемі қарадық. Екінші заттың көлем 4 граммы деп тұр ғой. Көлем дегеніміз, мені қараңыздар, массаның тығыздыққа қатынасы. 4 граммы беріліп тұр масса, екінші заттың тығыздығы ρ2. Үшінші заттың көлемі 4 грамм деп, массасы 4 грамм деп тұр, оның тығыздығын біз білмейміз, сондықтан x деп белгілейміз. Бұл жерде енді мына кестедегі мәліметті пайдаланып отырғанымыз, мына тек мына x-ті ғана пайдаланып, қалғанын барлығын пайдаланбаймыз. Төртіншіден, мынау үлкен м дегеніміз қоспаның жалпы массасы. Мынау жеке-жеке қоспаға енген үш заттың массаларының қосындысы. Бірінші заттың массасы m1, екінші заттың массасы 2m1 білеміз, ал үшінші заттың массасы, бағана жазып кеткенбіз, 2x. Онда біздің мына теңдеуіміз бұл түрге келеді. m1 қосу 2m1 қосу 2x тең 16 деген түрге енеді. Ары қарай не болады екен көрейік, құрметті оқушылар. Бұл теңдеуді түрлендірсек, m1 мен 2m1-дің қосындысы 3m1-ді береді. 2x-іміз қарама аштанбамен 16-ның қасына келеді. 16 минус 2x болады. Ары қарай теңдеудің екі жағын 3-ке бөлейік. Сонда m1 тең болады, 16 минус 2x бөлінген 3 болады. Ары қарай кетеміз. Біздің бұл жердегі мақсатымыз ρ2-ні анықтап алу. Ал ρ2-ні қалай анықтаймыз? ρ2 дегеніміз m2 бөлі v2. m2 дегеніміз, яғни екінші заттың массасы, ол 2m1 еді. Ал көлеміміз 2. Қысқартып жердік. Сол кезде 2 мен 2 қысқарып кетті ғой, енді екінші заттың массасы мұнда тұр. 2m1 болып тұр. Сонда ρ2 тең m1 болды. m1 тең, мына тұр, бұл 16 минус 2x бөлінген 3-ке тең болды. Енді не істейміз? Мына жердегі мына ρ2-нің орнына мынау анықтап алған үшінші формуладағы бөлшекті қоямыз. Сөйтіп, осы теңдеуді түрлендіру арқылы x-ті тапсақ есебіміз шығады. Мынау үшіміз бөлшектің алымына 4-тің қасына көбейтіліп шығады, 12 болады. 16 минус 2x бұл орында тұр. 4 бөлі x қарама аштанбамен өткізіп алдық. Енді не істейміз? Ортақ бөліміне теңдеудің екі жағында көбейтіп шығамыз. Яғни 2x және мына жерде енді құрметті оқушылар былай ғой, мына 12 дегеніміз 2 көбейту 6. Бұл жерден ортақ көбейткіш 2-ні жақшанысы басқа шетіңізде алымында бөлімде 2-ке бөліп жүрміз. Мұны 2-ке бөлсек 6 болды. Мұны 2-ке бөлсек 8, мұны 2-ке бөлсек x. Мына тұрмын. Бірден жазып кеттік. Бұл минус болып өтті. Енді ортақ бөлімді көбейтіп жатырмыз. Сол кезде 8 минус x пен 8 минус x қысқарып кетеді де 2x пен 6 12x береді. Бірінші бөлшектің түрлену жөнінде әңгіме етіп отырмыз. Мұндағы x пен x қысқарып кетеді. Мұнымыз 16, 16-ны 4-ке бөлсек 64, минус 64. Мынау минус x-іміз минус 4-пен көбейтіліп
Мына жерде екіміз бар, кешіріңіз. Минус 2x'imiz, минус 4 плюс 8x береді. Жақшаны ашып жібердік. Теңдеудің оң жағымен амал қолданған кезде 2 мен 2 қысқарады да, x пен 8'imiz 8x береді, x пен минус x квадратты береді. Мына минус x квадрат қарама арыстанбамен өтіп кетті. 8x-тар жойылып кетті. Сонда x квадрат плюс 12x минус 64 тең 0 деген келтірілген квадрат теңдеуді алдық. Енді вет теоремасын пайдаланып бірден мұны шығара салуға болады, құрметті оқушылар. Вет теоремасына сай көбейтіндісі, түбірлердің көбейтіндісі, бос мүшенің минус 64-ті беру керек та, ал түбірлердің квадрат теңдеудің түбірлерінің қосындысы қарама арсы таңбамен алынған екінші коэффициентті береді. Бұл жерде екінші коэффициентіңіз 12, олай болса минус 12 шығу керек. Ойша есептеп таба салу қиындық тудырмайды. Ол минус 16 мен 4. Минус 16 мен 4-ті көбейтсек, минус 64 шығады. Минус 16-ға 4-ті қосатын болсақ, минус 12 шығады. Ал минус 16 деген бұл теріс мән, тығыздық теріс мән қабылдамайды. Сондықтан бұл жағдайды қарастырмаймыз. Шартқа сай емес. Сонда біздің үшінші затымыздың тығыздығы 4 екендігін анықтаймыз. Яғни жауабымыз 4 грамм бөлінген сантиметр куб екендігін анықтаймыз. Міне, құрметті оқушылар, осымен бұл есебіміз аяқталды. Аман болыңыздар. Жәрдем тиіп жатса қуаныштымын. Сәттілік тілеймін.